Ойбай, қатып жатыр ғой. Уа, мә саған, мә, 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 мә. Ей, кетің, ей, кетің. Ей, тиіспең жителге, ей. Мә саған, ей, мә. Ей, житель зомби айналып кетті. Ей, тупой. Айырам мынаға бір жер. Ей, атып кетті ғой. Мә, мә. Короче, достар, бәріңе сәлем. Видеоны дұрыстап қоспағаныма кешіріңіздер. Мына зомбилар, ойбай, қатырып жіберді ғой мынау. Қайда анау? Қайда? Кетті ме, өлді ме? А, белгілі. Мен саған. Мей. Қайда кетіп қалды қалғандар? Көрсем айран бар ғой. Кетті ме? Фу, ё-моё, кетсе болды ғой. Короче, достар, бәріңе сәлем. Мына ауылға зомбилар шабуыл жасаған еді. Ей, жителдер, че там, қалайсыңдар, жақсысыңдар ма? Е, жақсымыз, е. Ё-моё. Еба, ауылға зомбилар шабуыл жасап кетті ғой бана ғана. Қазір, тоқта, мен интернеттен барып қарайын мен. Ютубтан ба? Ей, Ютуб хаустан не жүр мыналар? Құр кетті. Ей, житель, че там? Жағдайларың жақсы ма? Ё-моё. Ютуб хаусқа кіріп кеткен ғой мыналар. Так, мен барып өзім компьютерімнен қарайын. Онда. Ё-моё, зомбилар атака жасап кетті ғой. Давай, отырайық. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Осы, иә. Осы. Мә, иә. Зомбилар келеді деп жазылған интернетте. Онда не істеу керек? Короче, достар, сіздер видеосы қазір лайктарыңызды басып кетіңіздер, онда лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер, тез, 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 осы айдың соңына шейін 30, 20 подписчик жеткізейік, яғни. Достар, менде бір идея бар да. Менің скинім бос тұр. Мына скиніме мен өзімнің қорғанатын жерім салсам қалай болады, а? Давай онда сөйтейін, онда мен. Скин босқа тұр ғой онда. Өйстейін да, достар, хоп, хоп деп осы жерінен бұзайын. Осы жерінен бұзайын да, и сосын мына жерге железный есік қояйын. Мына мусоркаларды лақтырайыншы мына жерге. Осы жерге қояйын есік. Бит-бит қояйын. И сосын мұнда не қойсам болады? Рычаг қояйын ба, әлде кнопка қояйын ба? Кнопка қоя салайын да, тез ашылатындай етіп. Өйстіп, өйстіп. А, достар, идея. Идея. Хоп, хоп, достар, да, осылай. Так, красный камень аламыз да. Красный камень аламыз да, енді мынандай серый бетон аламыз. Ойбай, жоқ қой. Істейік та, жерге красный камень қояйық та. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтейік та. Сосын бүйтейік. Все, сразу екі есік ашылады. Сосын мұнда бір лестница істеп қояйық. Так, лестница, лестница. Все, бүйтеміз да. Хоп, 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 хоп. Лестница істеп қояйық осылай. Сосын мына жерге тағы бір кнопка қоямыз қазір. Бүйтейік та. Опа, все. Қайда? Кнопка қайда? Кнопка, кнопка. Қолды мен мой. Все. Спокойно. Хопа, хопа. И хопа, хопа. Все, жителдерге де бункер таппау керек, бірақ беру керек, бірақ сөйлей алмай. Так, енді мында деген мынандай не қояйық, лестница. Сөйтіп лестница қояйық. Сөйтіп лестница қояйық та, ішіне барамыз. Өйстіп, достар, мен ішіне барған соң видеоны қосатын боламын, короче. Ыңғайсыз әйтпесе. Все, достар, осындай мен зат істеп қойдым, короче. Осы балконнан шығасың, тақ, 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 атып жібересің. Келеді. Мен креативім негізі өшу керек. Қазір бір ай қалған креативім өшу керек негізі. Қазір мына жерге қазір свет қойып тастайыншы. Дай өшіріп жағатын светтер болады ғой. Қайда? Так, қайда ана светтер? Свет, міне. Лампа дейді. Лампа дейді. Редстоун алайын, керек болып қалар. Опа деймін де. Қалай істейтін еді мынаны? Ойбай. Істетті, қалай істейді? Істет, істет, істетті. Істетті, қалай істейтін еді? Ұмытып қалдым ғой. Істеді. Істет, істет. Істеді ғой, иә. По идее істетеді. Міне қазір солай солай істеп қояйық. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Болды, все. Ана жерде енді жаман қояйық. Хоп, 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 хопа, хопа, хоп деп осылай істеп қояйық. Все. Ойнап шығасың. Шығасың, все, по идее, нормально. Енді жетіспей тұрады. Айтпашы, тамақтар, тамақтар. Онда деген бір ақшалкер алайын. Ақшалкер, маған ондай көп тамақ керек емес қой негізі. Так. 2 стак мынандай золотой яблоко алайын да. Сосын мынандай стейк пен сосын мынандай нан ала салайын. Все, болды. Осы жетеді маған. Так, бұны қайда қойсақ екен? Давайте бір мына жерге қоя салайық. Хопа дейміз де, енді қойып қоямыз бәрін. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп деп толтырып тастайық. Все, мында бір стакан алып алайық. Все. Все, достар, енді менің зомбиларым келгенін күтетін шығармын, по идее. Иә, зомбилардың келгенін күтемін мен. Енді креатив өше ме, өшпей ме білмеймін. Мына броня маған нормально. По идее нормально, ұйықтай берсе болады енді. Все, ұйықтап алайын мә. Ой, мына не де болса, құтқарыңдар, құтқарыңдар. Ой, не де болсын. Ойбай, қатып кетті ғой. Уа-ха-ха. Қатып кетті ғой жаман. Қайсысы мынау, ё-моё. Ё-моё. Қайсысы ұйықтатпады ғой бір де болсын. Балконға шығып келе ё-моё. Уже зомбилар келген бе? Е, ба, кет құр. Е, ба. Меңе. Ема, уже зомбилар келіп қалыпты ғой, достар, ұйықтап жатсам мынаны қараң. Так, маған срочно тамақтарым қайда менің? Да, мә, элементарында да золотой яблоко жоқ менде. Маған срочно магазинге бару керек қазір. Магазинде золотой яблоко болу керек. Түшіш бұл. Айбай, ойбай, есіктен ұру жаман кетеді ғой мына. Ойбай, мынау бронированный болса да, болмайды мынау. О, мынау аяғымнан құласам қалай кетеді екен мынау урон. Ема. Срочно маған ана магазинге түсу керек бірдеңе етіп. Менде блоктар да жоқ қой, ё-моё. Мен ана магазинге кірсем мен по-любому ұстап алады да. Так, маған бірдеңе етіп блоктар алу керек қазір. Так, блок, блок, блок. Ана кішкентай зомбилар да жүр ғой, оны блоктан өтіп кете алады да. Ладно, мынаны сындырайын десем де алынбайды ғой мынау. Ема, енді не істеймін? Дұрыс дайындалған жоқпын ғой мен зомбиларға. Нам хана. Қай жерге түсіп қашу керек маған? Еба, толпа зомби аналар. Ема. Оғым да босқа кетіп құртпаймын. Жат ей. Промысловка көтеріп қою керек. Ней? Түсіріп қою керек еді ғой промысловканы, ё-моё. Е-ма! Мыналар деген толып тұр ғой. Уа, қатып кетті, қатып кетті. Жақындама, жақындама, жақындама. Жақындама, жаман қатып жатыр. Ну-ка, жақындама. Не істеп жатыр мыналар? Жительдердің есігі, үйлерінің есігін бұзып отыр ма? Ойбай. Мә, не істеуге болады? Мына жерде тұрып қалдым ғой мен. Ағаш бар айтпақшы. Ағашты алып алуға болады. Так, все, ағашты алып алдық. Бір ағаштың өзі жарайды бізге. Доска жасап аламыз қазір. Так, все, тут доска жасап аламыз. Қашамыз да магазинге қарай зытамыз. Қаш. Ё-моё, магазинде мынау жоқ ғой. Уа! Уа! Құр, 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 құр. Мау! Құр! Өлем! Өлем мен! Өлем! У, тотем бесмерді құтқарып қалды. Ема, қаш, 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 қаш. Ема, ауыл зомбилар басып кетті ғой. Қаш, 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 ё-моё, қаш, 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 ё-моё, қаш, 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 еш, тупой, қаш, қаш. Мә, бекер түстім ана магазинге, ана ішінде зомбилар бар екен ғой. Ё-моё. Келатыр ма аналар артынан? Жоқ, кеткен жоқ екен. Ема, аналар деген ауылды жаулап алған сияқты, по идее. Маған срочно ана големді шығару керек. Анау да өліп қалған ғой. Големді өлтіріп тастаған мыналар. Болмайды мынау, қыру керек бәрін. Өлтіру керек аналарды бірден кетіп. Шашып кетейік. Все. Айбай. Бәрі спорт залға жиналып алған ғой. Мін. Кел, кел, кел. Уа, мен өлем қазір тамақ жемесем. Жүгіре де алмаймын ғой мен. Мен саған, мен саған, мен саған. Ұрамын, жотам. Мен саған, мен. Өртен, өл, өл, өл. Ема, кетір аналар, қаш. Қаш, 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 қаш. Кетір, кетір, кетір. О, ит оқасқа бар ғой. Жап, все, жаптық. Ит оқасы тамақ. О, тамақ бар екен, тамақ бар екен. Болмайды анау, бір рет қырып керек қой. Ютуб қалысты бөтен шығарады ғой олар спокойно. Так, үшінші этаждан секірсем қалай болады? А. Келің, мә. Мә саған, давай. Мә. Мә. Мә саған. Мә саған. Жат, міне, жат. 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 Ё-моё. Все, достар, магазинге бірдеңе етіп кіріп кеттім мен. Все, болды. Кетті қара. Тек магазинде болу керек золотой яблоколар. Қайда, ё-моё. Магазинге салған еді ғой золотой яблоколар. Қана. Маған бірдеңе етіп креатив алу керек, менде ақша да жоқ қой креатив алатын, ё-моё. Қыру керек маған аларды. Ё-моё, қалай қараса болады менде. Банкоматты алып кетейінші мен. Банкоматты қойып қойып, сосын шығып аламын төбеге. Алып алайын мына банкоматты. Всё. Ай, ё-моё. Жаман ұрады ғой мыналар, ұрындар пиздец қой. Опа, всё. Мына свечаны алайын. Всё. Свечаны алып алдым. Енді мына потолокты бірдеңе етіп сындыру керек маған. Давай. Сын давай, сын, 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 сын. Сын давай. Все, сындырдым. Ой, ой. Қате жібермей. Тамағымды жеп алайық енді. Так. Так, все. Ё-моё. Тағы бір банкоматты алу керек болды ғой маған. Тағы бір банкоматты алу керек маған. Опа. Ё-моё, сыртта зомбилар толып жүр ғой. Все. Эй, тупой. Так. Опа. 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 Все. Все, шығып кетті. Қазір айырам. Ема! Толып жүр ғой мыналар. Мә саған. Көрдіңіздер ме, достар, мынау күнге күймейтін зомбилар, если что. Уа! Уа! Аналарда шипы бар ғой ана. Уа! Кет құры. А, қатып кетті. Қашу керек, қашу керек, қашу керек. Ема, мыналар жаман қатырады ғой. Турник залында не жүр? Көтере алмайсың сен оны по-любому. Мә саған. Мә саған. Мә саған, жат ей. Осыны қандай-қандай зомби? Төрт рет атын. Төрт рет атын, әлі өлмейді. Е, бұл кетіге. Уа! Е, нені? Ми! Ми! Е, өлің. Өлің. Достар, мен видеоны паузаға қоймасам, мыналар деген қазір. Е-мая. Е, ба, не болды ау? А. Ема. Ауылымыз деген тақыр басқа ұқсап қалды. Бомжарский ауылға ұқсап қалды ауыл деген. Айбай, мына оқтарды жинап алайық. Жежелдер қайда екен, а? Қада алып жатыр ғой аны оқтар деген. Менің скиніме қадалып қалған. Мә. Зомбилар мықты атака жасайды екен. Бұрын мен зомбилар черт деп жүрсем. Айбай. Ой, не істеймін? Мә. Короче, достар, мен видеоны аяқтаймын. Сіздермен болған мен Нурко. Арнаға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Тез, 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 тез. Осы айдың соңына шейін 20 подписчик жеткізейік. Ал, достар, сау болыңыздар.